Баршаңызға сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін осындай қойдың етінен бұқтырылған көкөністерді дайындайтын боламыз. Өте дәмді болып шығады. Ендеше бізге керекті заттар: қойдың етін осылайша турап аламыз, үлкен қылдырып, және де құйрық май тураймыз. Құйрық майды осылайша жұқа қылдырып турап алып, қазанымызға орналастырамыз. Құйрық май болмай жатса, жай ғана сұйық маймен де пісіре берсеңіз болады. Өте дәмді болып шығатын тамақ. Бірге дайындап көріңіздер бізбен. Мінекей осылайша құйрық майды салғаннан соң етімізді орналастырамыз үстіне. Осылайша орналастырып барлығын тұз саламыз, бұрышымызды саламыз, және де 2-3 дана пияз турап саламыз. Мінекей достар, пиязымыздың барлығын салып орналастырдық. Ендеше сәбізімізді саламыз, осылайша турап. Үлкен қылдырып турай берсеңіздер болады. Болгар бұрышы және де үйдегі бар көкөністерді турап салсаңыз да болады. Өте дәмді болып бұқтырылып піседі, өзінің сорпасы шығып, керемет болып. Барлық көкөністерімізді салып болғаннан соң қазанымыздың астын жағып, отын баяулатып қойып, сағат жарымдай пісіріп аламыз жай отта. Өте дәмді, ерекше тағам. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Сіздермен бірге болған Айсел. Астарыңыз дәмді болсын.